Арафат күніне арналған 3 топ дұға. Арафат күні мұсылман үмбеті үшін ең қасиетті, ең қадірлі күндердің бірі. Бұл күні жасалған дұға қабыл болатын, жүректер жұмсаратын, күнәлар кешірілетін ерекше уақыт. Пайғамбарымыз Мұхаммед оған Алланың ең жақсы дұға Арафат күнгі дұға деген. Сондықтан бұл күні әр мұсылман шынайы ықыласпен Раббысына жалбарынып, өзі үшін де, отбасы үшін де, бүкіл үмбет үшін де дұға жасау керек. Бірінші топ дұға. Өзің және отбасың үшін дұға. Уа Алла тағалам, сен аса рахымды, ерекше мейірімдісің. Бүгінгі қасиетті Арафат күнінің құрметі үшін менің барлық күнәларымды кешіре көр. Білген және білмеген қателіктерімді, жасырын және жария күнәларымды өзіңнің шексіз мейіріміңмен жуып шая көр. Я, Раббым, жүрегіме иман нұрын бер. Намазымды тұрақты ет. Құранды жақсы көретін құлдарыңның қатарына қоса көр. Нәпсімнің жамандығынан сақта. Уақытты босқа өткізуден, харамнан, өтіріктен, ғайбаттан, тәкаппарлықтан сақтай көр. Уа Алла, ата-анама ұзақ ғұмыр, мықты денсаулық, жүрек тыныштығын бере көр. Олардың маған сіңірген еңбектерін еселей қайтар. Егер өмірден өткен болса, қабірлерін нұрға толтыр. Жәннат бақшаларынан орын нәсіп ет. Я, Раббым, отбасымызға береке бер. Үйімізден ұрыс керісті алыстат. Бір-бірімізге деген махаббат пен сыйластықты арттыр. Балаларымызды иманды, білімді, тәрбиелі, елге пайдалы ұрпақ ет. Уа, жаратушым, ризық несібемізді адал әрі мол қыл. Қарыздан құтқар. Ауруларымызға шипа бер. Қиындықта сабыр, қуанышта шүкір ететін құлдарыңнан қыла көр. Алла тағалам, жүрегімізді тыныштыққа бөліп, бізді тура жолдан айырма. Соңғы демімізде лә иләһә иллаллах сөзін айтуды нәсіп ете көр. Жанымызды иманмен ал. Әмин. Екінші топ дұға. Ел мен үмбет үшін дұға. Уа Алла, бүкіл мұсылман үмбетіне рахымыңды жаудыра көр. Қиындық көріп жатқан бауырларымызға жеңілдік бер. Соғыс, аштық, қорқыныш ішінде жүрген жандарға амандық сыйла. Я, Раббым, жер бетіне тыныштық орнат. Адамдардың жүрегіне мейірім мен кешірім сал. Бір-біріне дұшпан болғандарды татуластыр. Зұлымдық пен әділетсіздікті жоя көр. Уа Алла, Қазақстанымызға амандық, береке, бірлік бере көр. Халқымызды түрлі апаттан, аурудан, бүліктен сақта. Ел басқарып жүрген азаматтарға әділдік пен парасат бер. Я, Раббым, жастарымызды теріс жолдан сақта. Дінін, тілін, дәстүрін құрметтейтін ұрпақ өсір. Ғылым мен білімде биік жетістіктерге жетуді нәсіп ет. Уа, жаратушым, мешіттерімізден иман нұры кетпесін. Құран оқылатын үйлердің санын көбейт. Исламды көркем мінезбен танытатын мұсылмандардан қыла көр. Алла тағалам, ауру жандарға шипа, жұмыссыздарға ризық, баласыздарға перзент, жалғыздарға серік, мұңайғандарға қуаныш бере көр. Я, Раббым, бізді бір-бірімізге мейірімді ет. Көре алмаушылықтан, қызғаныштан, ашудан сақта. Жақсылық жасауға асығатын, жамандықтан тыйылатын құлдарыңнан қыла көр. Әмин. Үшінші топ дұға. Кешірім және ақырет үшін дұға. Уа аса мейірімді Алла, бұл дүниенің өткінші екенін ұмыттырма. Бізді ақыретке дайындалатын құлдарыңның қатарына қоса көр. Я, Раббым, қабір азабынан сақта. Мүнкәр нәңкәр сұрағын жеңіл ет. Қабірімізді қараңғы емес, нұрлы мекенге айналдыр. Уа Алла, қиямет күннің қорқынышынан сақтай көр. Амал дәптерімізді оң жағымыздан бер. Таразыда сауаптарымыз ауыр болсын. Я, Раббым, сираты көпірінен найзағайдай тез өтуді нәсіп ет. Тозақ отынан сақтап, жәннаттың фирдаус дәрежесіне кіргіз. Уа, жаратқан ием, бұрын өмірден өткен ата-бабаларымызды, туыстарымызды, мұсылман бауырларымызды рахымыңа бөлей көр. Олардың күнәларын кешіріп, қабірлерін кеңет. Алла тағалам, бізге шынайы тәубе жасауды нәсіп ет. Күнәға қайта оралмайтын жүрек бер.
Сен жақсы көретін амалдарды жасауға күш-қуат бере көр. Я, Раббым, дұғаларымызды қабыл ет. Ниеттерімізді түзе. Жүрегімізді Құранмен тірілт. Бізді өзіңе жақын құлдарыңның қатарына қос. Сенен басқа тәңір жоқ. Барлық мақтау саған тән. Біз әлсізбіз, сен құдіреттісің. Біз мұқтажбыз, сен байсың. Біз күнәһармыз, сен кешірушісің. Уа, Алла! Арафат күнінің құрметі үшін бізді кешір, рахымыңа бөліп, екі дүниенің бақытын нәсіп ете көр. Әмин, я Раббәл ғаламин.